Орталық мәдениет және демалыс саябағы қашанда қол ұстасқан ғашықтар, жүздері жайнаған ана мен бала, немересін қыдыртқан ата мен әжеден бір сәт босаған емес. Бірақ соңғы кездері саябақтан сән кеткендей, кірген беттен көздің жауын алатын гүл-гілемнің орнына сауда сатқан дүңгіршектер көбейіп кеткен. Когда парк перешел в частные руки. Орталық саябақ жекенің қолына өткелі бізге бұл жердің бағытайғандай көрінет. Аттракциондар кір, қарабайыр демалыс түрлерін ұсынат. Саябақ қаланың дамуына лесіп, заманауи демалыс қызметін ұсынса дейміз. Аумағы 48 гектардан асатын орталықта бұрын 2000-нан астам өсімдіктер мен жасыл желектер жайқалып тұратын. Ал қазір бақта гүлмен көмкерілген орындар азайып кеткен. Есесіне көк түтінді бұрқыратқан кәуіпханалар сапасыз болса да құны қымбат аз дайындайтын орындардан аяқ алып жүргісіз. Серуендеуге келген тұрғындар саябақтағы құн қалтана қағуға құрылған қақпан секілді дейді. Очень дорого в парке. Саябақтан бір зат сатып алу қиын. Сырттағы нарықтағы бағадан үш есе қымбат. Балалар қызығып алып бер дейді. Бірақ тағамда, ойыншықта, ойнату, қыдырту да қымбат. Тамақ сусындарды өзімізбен әкелеміз. Біз Астанадан қыдырып келдік. Бұрын арзан болған аттракциондардың әрқайсысы кемінде 600-700 теңгеден. Төрт баламен бәрін ойната алмаймын. Арзанырақ болса, әрине тұрғындарға жақсы болар еді. Ақылы түрде жұмыс істейтін 15-тен астам аттракционның бәрі ескірген. Демалыс орнына емес, құдды бір ойынхана немесе базарға келгендей әсер береді дейді осындағы демалушылар. Ал ұзақ жылдық ағаштар кесіліп, орындарына автотұрақтар салынған. Жаяу ауданмен жағаласа жүйткіп жүрген көлік көп. Орталық демалыс орнының жұмысы қазір Медеу аудандық әкімдігінің қарамағында. Күзет, күтім, аумақты дамыту сынды жұмыстарды жергілікті әкімдік қадағалау керек болса да, ондағы бизнестің көбі жеке мекеменің меншігінде. Бизнесін бұдан әрі жүргізгісі келсе, олар ескі гүлзарларды ауыстырып, кіре берісті ретке келтіру сынды уәде берген өзге де жұмыстарын жылдам жасаулары тиіс. Мнение горожан будет учитываться в любом случае. Тұрғындардың пікірін тыңдаймыз. Бірнеше жаңа аттракциондар салып, алып дельфинарий тұрғызамыз. Барлық аттракциондар Италиядан алынған. Аквапарктің аумағы да ұлғаяды. Осындағы 49 сауда ойын орнын меншіктеп, қомақты қаржы тауып отырған мекеме өкілдері тұрғындардың баға құны қымбат деген пікірмен келіспейді. Аталған мекеменің жұмысын қала билігі қатаң қадағаламақ. Дастан Сейілханұлы, Әмірболат Құсайынұлы, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.